Кәрі құрлықтың бәсекеге қабілеттілігі қайда қалды? 13-ші Еуразия медиа форумында сарапшылар осы мәселені талқылауға кіріскен. Айта кетейік, бүгін әлем саясаткерлері, журналистер, ғалымдар мен қоғам белсенділері қатысып жатқан алқалы жиынның 3-ші күні. Дәл қазір әріптесім Мәншүк Мақсұтқызы студиямен тікелей байланысқа шығып, медиа форум қарап жатқан мәселені тарқата түспек. Мәншүк, сарапшылардың кәрі құрлықтың бәсекеге қабілеттілігіне күмәндануына не себеп? Рахмет, ғалым, бұған себеп көп. Ең алдымен бұл Еуроодаққа мүше елдер арасындағы келіспеушіліктер және қарама-қайшылықтар. Атап айтсақ, бұл евроинтеграция, яғни жақсы өмір іздеп Еуропаға қалған келімсектер мәселесіне қатысты Еуроодақ елдері бір байламға келе алмай жатыр. Германиядан келген сарапшы Александр Раардың айтуынша, қазірдің өзінде Еуропа қоғамы екіге бөлінді. Бірі босқындарға баспана беруді қолдаса, екіншісі бұл мәселеге түбегейлі қарсы. Және бұл өз кезегінде еуро нарыққа да кері әсерін тигізуде. Сарапшылардың дені Еуроодақ күрделі емтиханды өткізіп жатыр деген пікірде. Ұлыбританияның Еуроодақтан шығу мәселесі де бұл отырыста жан-жақты талқыланды. Мысалы, Евразиялық экономикалық комиссияның экономика және қаржы саясатының алқа мүшесі Тимур Сүлейменовтің айтуынша, егер де Ұлыбритания бұл одақ құрамынан шығатын болса, бұл ел үшін де және одақ үшін де жақсылыға келмейді. Сарапшы осындай пікірін ортаға салды. Бұл одақтың келешегіне қатысты біздің отандық сарапшыларда пікір білдірді. Мысалы, сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысовтың айтуынша, Қазақстан қашанда интеграцияны алдыңғы орынға қояды. Мысалы, Евразиялық экономикалық одақтың құрылуына бірден бір себепші болған осы Еуропалық одақ болады. Және де Ерлан Ыдырысов Еуроодақтың болашағына үлкен сенім білдірді. Бір сөзбен айтсақ, түйіндейтін болсақ, бұл форумға жиналғандар, яғни осы отырысқа Еуроодақ мәселесі бағдарламаға енгізілгеніне үлкен алғыс білдірді. Өйткені Еуразиялық медиа форум бұл осы мәселені талқылайтын бірден бір алаң болып есептеледі. Айта кетейік, бүгін форумның соңғы күні, түстен кейін өз жұмысын аяқтау керек, ал түстен кейін шетелдік меймандар Астананың көрікті жерлерін аралайды және экспо нысандарын барып көреді деген жоспар бар. Бізде қолда бар ақпарат әзірге осы студия. Рахмет, құрметті көрерменіңізге сала кетейін. Біздің студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Мәншүк Мақсұтқызы болатын, ал біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз.